Қайырлы кеш, достар, бұл ревью бағдарламасы және бүгінге көретіндеріңіз. Алматыға келген Геннадий Головкин бір оқпен екі қоян атып алуға ниетті. Ит күшік баққаным артық, Джордж Клуни әке атанудан бас тартты. Дакар ралли марафонынан екі кубок қанжығалап қайтқан қазақстандық қос команда. Естімеген елді көп, ғалымдар өсектің пайдасы барын айтады. Толық сыған Барби Ай, қуыршақтың мінсіз келбеті өзгерді. Ревью командасының биі интернетте рекорд орнатты. Аргентина төсінде атой салған жүздеген сайыс көліктері, 4 миллионнан астам жанкүйер, қиындығы адам сенгісіз жарыс жолы. Барлығы атышулы Дакардың көрінісі. Айтулы аламаннан жақсы нәтижемен оралған отандастарымыз өз әсерлерімен бөлісті. Дакар ралли марафоны әлемдегі аса қатал, шытырман жарыс жолы болып саналады. Мұнда әуесқойларға орын жоқ. Еліміздің атынан сынға түскен Астана Моторс ұжымы 11-ші Қазақстан командасы 25-ші орында еншілеп қайтты. Дакар әлемнің ең қиын жарыс жолы. Әр күні үлкен уайым, физикалық ауыртпалық және аз ұйқы. Бұл аламанға түсу менің бала күнгі арманым еді. Экипаждың психологиялық үндестігі ең шешуші сәтте басты рөл атқаратын фактор, дейді пилоттар. Сайысқа қатысушылар Аргентина мен Боливияны басып өтіп, 9300 километр қашықтықты еңсерген. Көліктің алдындағы кесек өлденен кедергілер қатарын адамдардың абайсыздығы да толтырып жатады екен. Жанкүйерлер көп зардап шегеді. Пилоттар мұндайдың неше рет куәсі болды. Тіпті 140 километр сағат жылдамдықпен келе жатқан ауыр көліктің алдын кесіп, селфи жасауға шыққан жан да болған. 345 техниканың шаңға бөккен жарысын тірідей тамашалауға 4,5 миллион адам шығатын көрінеді. Көзсіз ерліктің арты өкінішке ұласады. Ерекше оқиғалар тіпті көп. Будақтаған қара түтін көріп, жарыс көлігінің бірі өртеніп жатқанын ұқтық. Жылдамдықты азайтып, көмек керек болар деп жақындадық, әрі бейнекамераға түсіріп алдық. Қарсыласыңа қол ұшын созу сайыстың бұлжымас саңы, бірақ 9 тонна темірдің жанып жатқанын көру ерекше әсер қалдырады. Қуарған құм даламен жолсыз қатпарлы ралли марафоны әр экипажға ажалмен арпалысқа тең. Тіпті адам өлімі көрініс тауып жатқан сәттерде жоқ емес. Дакардың кей кезеңі орта жолда тоқтатылады. Мысалы, автомобиль қатты жылдамдықпен жарыс жолындағы көрермендерге келіп соқтығысқан. 7 жасар бала көз жұмды деп кейін бұл ақпарат жоққа шығарылды. Яғни ұйымдастырушылар репутациясына алаңдап, жаман дерек шығармауға тырысады. Аргентинаның аптабында шаңды аспанға шығара жүйткіген мінезді көліктер сайысы еркеннің ермегі емес. Біздің жігіттер келер жылы өзге темір тұлпарларды тізгіндеп, Дакардың жаңа биіктерін бағындыруға ниетті. Мұндай ралли марафондарды тамашалауға жинала қалсаңыз, қарыздарыңызды тексеріп алуды ұмытпағайсыз. Дегенмен төленбей қалған мардымсыз айыппұл үшін шетелге шығар жолдың бәрі жабылар кез келмеске кетті. Бастысы, мемлекет алдындағы берешегіңіз 42 мың теңгеден аспаса, саяхаттың шырқы бұзылмайды. Бұған дейін мемлекет алдында 700 теңге берешегі бар жанның шекара аса алмай қалғанынан да құлағдар болғанбыз. Қарызының барынан мүлдем бейхабар жанның жоспарының күлталқаны шығып әбден шығынға бататын. Осындай олқылықтардың алдын алу үшін заңға толықтырулар енгізіп, шетелге шығуға кедергілердің бір парасы азайтылды. 2-3 тысячи, 5 тысячи теңге ему могли. Жол ережесін бұзып мардымсыз айыппұл төлеуі қажет болған азаматтардың өзі шетелге шығарылмайтын. Енді 20 айлық есептік көрсеткіш, яғни 42 200 теңгеге қарыз сомасы жетпесе болғаны, еркін басқа мемлекетке жол жүре алады. Мамандар саяхатты жоспарлап, ұшаққа билет сатып аларда міндетті түрде өзіңіздің борышкерлер тізіміне енбегеніңізді анықтап алуға кеңес береді. Google-ға кіріп, әділет министрлігінің сайтын тауып аласыз. Сол жерге ЖСН номерін жазып, оп-оңай тізіммен танысып шығуға болады. Сот орындаушылар бұл қара тізімге 3 айдан артық алимент төлемеген жауапсыз әкелерді міндетті түрде тіркеп қоятындарын айтады. Сондықтан саяхаттың шырқы бұзылмасын десеңіз, борышкерлер қатарын азайтуды ұмыт қалдырмаңыз. Адема Сейфулла, Юлдаш Құдайбергенов, ревью жаңалықтары. Отандық шоу-бизнестің қым-қауыр тірлігі бәсеңдеп, әншейінде тойдан қолы босамайтын өнер иелерінің де жұмысы саябырсып қалғаны белгілі. Бірақ бұл кезде олар қол қусырып қарап отырмақ емес. Жаппай қарттарға көмектесуге кірісіп кетті. Керемет акцияны мен журналист, продюсер, менің досым Асхат Садырбайға жолдайым.
қыстың қақаған аязын елемей көшеге шығып сауда жасауға мәжбүр қазыналық қарияларға қоғамның назарын аударуда продюсер Асқат Садырбай бірден құп көрді. Қарттарға көмек эстафетасын Бейбіт Күшқалиевтен қабыл алдым және соны жалғастырмақ ниетте бүгін міне келдік. Қазір енді осы көшеде міне алма мен қызылша сатып тұрған апамыздан қызылша алсам деп тұрмын. Кейуанадан сауда жасаумен ғана шектелмей тауарын жарнамалауға да белсене кірісті. Нәтижесі көңіл көншітерлік. Сүт пісірім уақытта қызылша таусылып үйілген алма ортайып қалды. Қайырымдылық жасадым деген мақтаныш емес, бұл үгіт насихаттау, яғни осындай жақсы іс істейік, жақсы іске жұмылайық деген әңгіме. Қайырымдылық бұл кез келген азаматтың қолынан келетін іс деп ойлаймын, сондықтан да эстафетаны әнші Әйгерім Қалаубаеваға жолдаймын. Өзінен тәп-тәуір саудагер шығатынына көз жеткізген соң Асхат Мырза Туралдың мүмкіндігін сынап көрмекке бел буды. Енді қайырымды сен жалғастыр. Мына жақта нәскилер бар екен, жақсы-жақсы мүмкін содан көресің. Міне, онда іске сәт. Турал іске кіріскен бойда ақжаулықтылардың сөресіндегі тауар таусылуға шақ қалды. Құрметті көрермен, эстафетаны бәріңізге жолдағым келеді. Мұнда игі іс жалғасын табуға жетті. Әнші қарттарға көмектесу жұлдыздармен ғана шектеліп қалмау тиіс деп шешті. Сондықтан игі істі баршамыз бірге жалғастырайық. Әдемі Сейфулла Ғаниқалуов, Ревю жаңалықтары. Қайырымдылық жасау жақсылықтың нышаны, ал өсек айтудың пайдалы екенін естігенде таң қалдым. Салтанат, сендер құрбыларымен бас қосқанда өсек айтасыңдар ма? Өткен кеткенді басынан бір қайырып шығатынымыз бар енді. Оны жасырмаймын. Британдық психологтар өсектің пайдасы бар деп пайымдау жасаған, ал бұл ақпараттың ақиқатын тілшілеріміз анықтап көрді. Өсек айту адамдардың арасын жақындатып, одан қалса іштегі шерді шығаруға көмектеседі мыс. Адамдардың бір-бірімен өсек айту арадағы қарым-қатынасты жақындататыны рас, бірақ оның кері тұстары да бар. Ертеңінде сіз сыртынан әңгіме қылған адаммен ренжісіп қалуыңыз мүмкін. Біреумен достассаңыз, соңында екінші танысыңызбен қарым-қатынас түзуге әкеп соғады. Өзгені әңгіме қылудың тағы бір ұтымды тұсы, сіз өсек қылған адам өзін қамшылап алға ұмтылады екен. Танымал адамдардың артынан сөз жиі ереді. Тіпті пиар үшін өсектің түр-түрін ойластыратындары да жоқ емес. Көп жәшіктен көп көрінетін Жанат Бақыт мұндай жұлдыздарды екіге бөледі. Өзі туралы айтып атқан әңгімеге жай бейқам қарайды мысалы. Мен туралы айтып жатыр, мен яғни назардамын, онда тұрған ештеңе жоқ деп. Ал екінші бір тобы болады мысалы, өзі туралы бір өсекті естісе, салы суға кетіп, сондай бір көңіл күйі болмай, достарым егер осыны естіп қалса, менен сайналам екен деген сияқты. Мансабында үй шаруасында қатар алып жүрген Жанат ханымның аты мен беделіне де кір келтіргендер болыпты. Алғаш рет теледидарға шыққан сәтте оны бәз біреулер өсектің астын алып ғайбаттаған. Осы Жанат Бақыттың әкесі бір жерді тіреп тұр. Әйтпесе бұл университетте жақсы оқыған қыз емес. Бұндай жерде қызметке тұру мүмкін емес деген сияқты әңгімелерді оқыдым. Соны оқып мен таң қалдым. Өйткені жылағым келді. Біреудің сыртынан өсек айту оны жегідей жеумен бірдей екен. Өсек деп ғайбаттау ешкімге абырой әкелмес анық. Алайда адамдар сіздің көңіліңіз үшін қызықтап тыңдауы мүмкін, бірақ әрмен қарай сыйлау екіталай. Біреуді ғайбаттау үлкен күнә. Серікқазы Аязбаев, Дәурен Мерғалиев, Ревю жаңалықтары. Ал біз жалғастырамыз. Кәсіпқой бокстың әлемдік серкесі, отандасымыз Геннадий Головкин Алматыға келді. Әр қадамы шоуға ұласатын чемпион енді парламент мәжілісінің депутаттығына үміткерлер қатарына да кіріпті. Саясаттан бұрын Гена 23 сәуірдегі жекпе-жегіне шығар қарсыласын шырақ алып іздеп жүр. Жұлдызды боксшы мен ревю тілшілері сұхбаттасып қайтқан еді. Головкиннің Алматыға ат басын бұрғанын естіген жұрттан маза кетті. Әрине келіп жатқан көрші ауылдағы құдамыз емес. Бұл атағынан ат үркетін жерлесіміз Triple G. Кездесу кешіне тек шақырту билетімен ғана кіресіз. Сарыла күткен Генамыз келді. Ұйымдастырушылар журналистерге әу бастан-ақ басы артық сұрақ қоюға болмайтындығын шегелеп айтты. Дін мен саясатты былай қойғанда, Головкиннан спорт туралы сұрауға да тыйым салынды. Айызы қанғанша сұхбат жасау бақытынан айырылған бақ өкілдері чемпионнан жетістік символы туралы сұрап сөзге тартты. Білесіздер ме, бір сөзбен жетістіктің символы дегенге жауап беру қиын. Ол бірнеше ұғымнан тұрады. Меніңше дені сау ұлт нағыз жетістік нышаны. Генаның қысқа да нұсқа жауап беруі оның мәжіліс депутаттығына үміткерлік статусымен әдемі жарасым тапқандай. Ол бейресми сұрақтарға жауап қатып, кітап оқуға қатысты пікірін де айтты. Әрине, классикалық нұсқадағы кітаптарды оқимын. Әлі планшетке көше қойған жоқпын. Гена жақындағы бір сұхбатында отандық бақ өкілдерінің арзан ақпараттың жетегінде кетуге әуестігін айтқан. Яғни дәлелі әлсіз дерек көзге сүйену. Келешекте Гена елімізде өзінің өкілетті елшісін таңдауы мүмкін. Өте жақсы сұрақ, мен бұл туралы ойлап жүрмін. Жақын уақытта қолға алуым мүмкін. Сіздер бірінші болып еститін боласыздар.
Гена келді, қонақ біткен қаумалап чемпионның құтын қашырды. Жол соғып шаршаған батырымыздың кетуге асыққанын анық аңғарды көпшілік. Серік Ноянбайұлы, Ерлан Абдуалиев, Ревю жаңалықтары. Трипл Джимен бірге бұл тізімге Қайрат Нұртас пен Жанар Дұғалова. Актер Нұрлан Әлімжанов, олимпиада чемпиондары Серік Сәпиев пен Илья Ильин енген. Біздің танымал тұлғаларға қарағанда Голливуд жұлдыздарының саясатта шаруасы жоқ. Мәселен, Джордж Клуниді ел тізгінін ұстамақ тұрмақ, артында ұрпақ қалдыру қамы да толғандырмайды. Амал Клунидің аяғы ауыр, олар тұңғыштар өмірге келер сәтті асыға күтіп жүр деген дақпырт әңгімен таратып, жұрттан сүйінші сұрағандарға актердің өзі жауап қатты. Айтуынша, жұмысбасты жұбайының әзірге өмірге бала әкелуге уақыты жоқ. Оның үстіне таяуда асырап алған итінің бабын таба алмай жүргенде сәбиді қалай бақпақпын деп ағынан жарылды. Джордж Клуни тұңғыш рет әке атануға жүрек сүніп жүрсе, Наталья Вадианова 5-ші рет ана атанудан да кетер емес. Инсайдерлердің сөзіне сенсек, бір қыз 3 ұлдың анасы атанып үлгерген Сәмбике тағы да жүкті екен. Осы күнгі дейін араларында сезім барын жұрттан жасыруға талпынған Зейн Малик пен Джиджи Хадид мәселенің ақ қарасын ашып айтудан қашқақтап жүруінің себебі түсінікті болды. Олар бар шындықты бейнебаян арқылы көпшілікке жеткізуді көздеп жүрген екен. Туындыны таспалау барысында Сәнбике мен әнші актерлық қабілеттің қажет болмағанын айтады. Өнер иесінің өзі хитке айналады деп үміт артқан бұл сингл оның тұңғыш үн таспасына енген. Жұрт әлі күнге менің музыка арқылы не айтқым келетінін түсінбей келеді. Оның үстіне One Direction-ны не себепті кеткен әлі күнге оғын алмай дал. Жаңа күй табағымда барлық сұраққа жауап табылады. Махаббатым жайлы да сыр шертемін. Миллиардер Джеймс Пакер жүрегімен сақинасын сұңғалы бері Мэрайя Кэри нағыз ханшайымның күнін кешуде. Қалауына шектеу қоймауды әнші мықтап меңгеріп алған сында. Қалыңдық көйлегінің етегіне 14 караттық алтын көбелектерді жапсырып шықпақ. Өзін былай қойғанда ол енді иттерінен де еш нәрсені аяр емес. Мәселен, әрбір сапары барысында қос күшігі үшін 8000 долларға ұшаққа билет сатып алады екен. Әдема Сейфулла, Ревю жаңалықтары. Мэрайя Кэри алтын көбелекті көйлегін жарнамалап жатқанда, Риана тыңдармандарына тосыннан сый тарту етті. Әншінің жаңа альбомын ғаламтор тұтынушылары енді тегін жүкте алады. Дархандық танытқан өнер иесінің тың туындысы «Анти» деп аталады екен. Риана 8-ші күй табағына 13 тректі тоғыстырған. Үнтаспаны әншінің тыңдармандары тегін жүктей алады. Бұл жайында әнші өзінің Twitter парақшасында хабарлаған. Ал «Анти» альбомына енген әндерді жанды дауыста тыңдағысы келген көрерменге Риана ғаламат шоу әзірлеп жатыр. Әншінің әлемдік турнесі ақпан айының 26-сында ақштың Сан-Диего қаласынан бастау алмақ. Бұл One Direction тобының осы аптада тұсауы кесілген History атты су жаңа клипі. Бейнебаянда бойзбендтің шығармашылығындағы жарқын сәттері суреттеледі. Топтың тарихын арналған тың туындыда One Direction-ның экс-әншілері де бой көрсетеді. Отандық өнерпаздардың ән әлеміндегі жаңалықтары жетерлік. Алашұлы этно тобының су жаңа бейнебаяны жарыққа шыққан сәттен бастап, бірден көрерменнің жүрегінен орын алды. «Мейірім» аталмыш трионың тың туындысы дәл осылай аталады. Ойландыратын ерекше дүние таспалаған авторлар, «Ұяда не көрсе ұшқанда соны лесін» деген қазақтың дана сөзін клиптің идеясы ретінде арқау еткен. Қамшат Жолдыбаеваның жеке шығармашылығындағы 3-ші клипінің тұсауы кесілді. Бірге деп аталатын позитивке толы туындыда әнші 10 түрлі образға еніп, еліміздегі ұлыс өкілдерін сомдайды. Серік Қазаязбаев, Ревю жаңалықтары. Сұлулық пен кербездіктің символы Барби толып белін май басып кетіпті. Талай қыздың арманы болған қыпша белді аяқтары оқтаудай қуыршақтың жаңа образы осындай. Толықсыған Барби жуық арада сатылымға түседі. Дене бітімі мінсіз, шындыққа жанаспайтын сұлулық иесінің жаңа бейнесін шығару дизайнерлер үшін оңай шаруа болмады. Барбидің тек биік өкшеге шақталған оқтаудай аяқтары, қыпша белі мен мінсіз дене бітімі шынайылыққа мүлдем қарама-қайшы деп шағымданғандар қатары көбейген көрінеді. Ата-аналар балаларының ойынға зер салмай, тек қуыршақтың сұлулығы мен дене бітімін зерттеумен отырады дейді. Шынайы өмірде мінсіздіктен алыспыз ғой. Қалай жаратылдық, сондай болып қала береміз. Жаңа Барби сатып алушылардың да көңілінен шығыпты. Бастысы бұл қуыршақтың табынушылары енді таңдау жасай алады. Жаңа қуыршақтың ұзын және аласа бойлы, сондай ақ толықсыған түрлерін ұсынған өндірушілер оларға қазірдің өзіне сұраныстың артып отырғанын айтады. Бір қызығы, Барбидің бойфренді Кеннің келбеті өзгеріссіз қалыпты. Ал бүгіннен бастап жаңа қуыршақтарға ғаламтор арқылы тапсырыс беруге болады.
Салтанат, осыдан екі күн бұрын түсірілген ревью командасын бейін бүгінде 12 мың адам тамашалап үлгеріпті. Қап, Тәуекел. Біз бұл роликте бой көрсеткенде оның көрсеткішін 2 есе арттырар едік. Десек те, жаман нәтиже емес. Көрсетілімі көңіл толтыратын бейнероликті тамашалаған көрермен біздің команданың жедел түрде жаңалық таратып қана қоймай, би өнерінен де кендемес екеніне куә болды. Ал мына жігіттің мұз айдынына арнайы ат басын бұрып шығынданатын түрі жоқ. Алматы Қапшағай тас жолында конькимен сырғанап сайран салып жүр. Заманына сай адамы, мына атамыз сенсорлы смартфонның сиқырын түсіне алар емес. Мобильді телефонның дисплейін ашуға, күші жетпеген қария ашудан жарылуға дайын тұр. Ал мына баланың спортқа деген ерекше қабілетін көргендер, аталмыш саланың шебері болатынын айтып жарыса жазуда. Әбден ұйқысы келген бүлдіршін қанша белсенді болуға тырысып баққанымен, әттең тәтті ұйқы қысып қояр емес. Тойдың қызығы толастамайды. Асаба мына апаның биге шабытын шақырса керек. Қарияң бидің түбін түсіруде. Серік Қазаязбаев, ревью жаңалықтары. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар. Жүргізушілерге киім ұсынған Остин сауда белгісі.